Сәлеметсіздер ме, құрметті оқырмандар? Прямой эфирға қош келдіңіздер. Мен сол Жоңғар-Алатау ұлттық табиғи паркінің ғылым бөлімінің басшысы Нұрғожанова Жанар Сәбитқызы боламын. Бүгінгі менің тікелей эфирда өткізетін тақырыбым Жоңғар-Алатау МТП аумағында жүргізіліп жатқан ғылыми зерттеу жұмыстары туралы болады. Енді Жоңғар-Алатау ұлттық паркі өзі 2010 жылы 30 сәуірде құрылған болатын, осыдан 15 жыл бұрын. Бұйыртса, Жоңғар-Алатау ұлттық паркінің биыл жаңағы перспективтік планы, 3-ші перспективтік планы аяқталайын деп тұр. Осы соңғы перспективтік план 2021 жылы және 2025 жылдар аралығына арналған болатын. Осы жоспарға сай жүргізіліп жатқан тақырыптар: табиғат жылнамасы, әрине, одан кейін жануарлар дүниесін қорғау, жаңа Жоңғар-Алатау МТП аумағындағы мысық тұқымдастарының экологиялық жағдайы. Бұл тақырыптың орындаушысы жануарлар дүниесін қорғау және өсімін молайту бөлімінің басшысы Молдахан Жанарбек. Содан кейін екінші тақырып: Жоңғар-Алатау МТП аумағындағы Тянь-Шань қоңыр аюының қазіргі уақыттағы таралу аумағы мен саны. Бұл тақырыптың орындаушысы жануарлар дүниесін қорғау және өсімін молайту бөлімінің аңшылық танушысы Құмарғалиев. Келесі тақырып: Жоңғар-Алатауы МТП флорасына түгендеу жүргізу және сирек кездесетін және жойылу қаупі бар өсімдік түрлерінің популяциясының жағдайын зерттеу тақырыбы. Бұл тақырыптың орындаушысы мен өзім болам, ғылым бөлімінің басшысы Нұрғожанова Жанар. Келесі тақырып: Жоңғар-Алатау МТП аумағында таралған жәндіктердің түгенделуі. Бұл тақырыптың орындаушысы ғылым бөлімінің аға ғылыми қызметкері Канапянова Асем болады. Енді 2024 жылдың жылдық есебі, өздеріңіз білесіздер, аралық жылдық есебі осы 1 сәуірден кешіктірілмей уәкілетті органға, яғни комитетке есеп берілетін болады. Енді табиғат жаңағы жылнамасы кәдімгі бекітілген әдістемелік нұсқаулыққа сай жүргізіліп отыр. Сол нұсқаулықтағы барлық жаңағы кестелердің барлығы, ақпараттардың барлығы сол нұсқаулыққа сай жүргізіледі. Енді барлық ерекше қорғалатын табиғи аумақтарда солай жүргізіледі деп ойлаймын. Ол бойынша келсек, ешқандай ауытқулар, ондай нелер біздің аумақта, Жоңғар-Алатаудың аумағында байқалмайды. Жаңағы енді табиғат жылнамасы бойынша табиғат жылнамасының бөлімдерін білесіздер. Жаңағы абиотикалық орта элементтерінің жай-күйі және өзгеріс динамикасы, екіншісі биотикалық орта элементтерінің динамикасы және жай-күйі. Оның ішінде флора және өсімдік болады. Екінші бөлім фауна, жануарлар дүниесі. Үшінші параграфы фенологиялық бақылау. Бұл жерде де жаңағы өсімдіктердің фенологиялық құбылыстары және жануарлардың фенологиялық құбылыстары. Сонымен қатар төртінші үлкен параграф, ол жаңағы Еқта аумағындағы табиғи кешендердегі антропогендік факторлардың әсер етуі. Енді осы бойынша енді табиғат жылнамасын білесіздер. Жаңағы келесі жылдың, яғни 24-тің есебі 2025-тің 1 мамырынан кешіктірілмей уәкілетті органға жіберілетін болады. Енді табиғат жылнамасына тоқтамайық, сұрақтарыңыз болса айтып отырыңыздар. Енді ол туралы тоқталмай қойын. Жаңағы енді осы негізі табиғат жылнамасы да басқа да ғылыми зерттеу жұмыстары бізде табиғатты қорғау мекемелерінде ғылыми қызмет және ғылыми зерттеулерді ұйымдастыру және жүргізу қағидасының бекітілуі туралы, осы қағидасына сай жүргізіледі. Бұл қағида 2012 жылы 13 наурызда бекітілген болатын. Содан бері сонымен жүргізіп келеміз. Содан кейін бұл осы 2024 жылы 17 маусымда осы қағидаға толықтырулар мен өзгерістер енгізілген болатын. Осы қағидаға сай
табиғат жылнамасы бұрынғыдай емес, қазір басқа ғылыми зерттеу жұмыстарымен қатар осы қағидаға сай жүргізіліп жатыр. Соған байланысты барлық құжаттар, жоспар, барлығы осы қағидаға сай жасалынды. Осы қазіргі таңда 2025 жылдың жоспарларының барлығы. Енді сұрақтарыңыз бар болса, айтып отырсаңыздар. Енді осы правила өзгергенмен де, правиладағы сроктары, жаңағы есептерді тапсыру сроктары өзгерген жоқ. 2000 жаңағы өткен жылдың, яғни 2024 жылдың есептері енді биыл барлық ғылыми зерттеу жұмыстары 1 сәуірден кешіктірілмей жіберіледі, ал жаңағы табиғат жылнамасы болса 1 мамырдан кешіктірілмей уәкілетті органға орындалып жіберіліп отыратын болады. Сұрақтарыңыз болса қойып отырыңыздар. Енді биылғы жылда білесіздер, жаңағы біздің комитеттің жаңағы несі бойынша, тапсырмасы бойынша жаңағы жылдық есепті де біз институттардың утверждениясымен жіберіп отырмыз, согласованиясымен жіберіп отырмыз комитетке. Сол сияқты, яғни осы ғылыми зерттеу жұмыстары да енді жылдық есептерді комитетке жаңағы институттардың согласованиясымен жібердік қой, тура сол сияқты осы ғылыми зерттеу жұмыстарының да аралық немесе қорытынды есептері де осындай сол саламен айналысатын институттармен келісіліп жіберілетін болады, және табиғат жылнамасы да солай жіберілетін болады. Енді жаңағы табиғат жылнамасының тағы да өздеріңіз білесіздер, нұсқаулыққа сай 5 жылдық табиғат жылнамасы да болады, 5 жылда бір рет тапсыратын. Сол табиғат жылнамасының 5 жылдық кітабы осы биыл Жоңғар Алатауында да жаңағы 25 жылға келіп тұр. Сондықтан біз 1 мамырға дейін табиғат жылнамасының 5 жылдық кітабында уәкілетті органға тапсыратын боламыз. Ал енді мына жерде бізде жаңағы Жоңғар Алатау аумағында таралған жәндіктердің түгенделуі туралы есепті қысқаша айтып өтсем. Бұл есепте жаңағы осы парк аумағында 2021 жыл мен 2024 жылда полевой жаңағы далалық жұмыстар жүргізіліп, түгендеу жұмыстары, яғни инвентаризационный жұмыстар атқарылып келе жатыр. Бұл тақырыптың жаңағы ғылыми жетекшісі институт зоология институтының жаңағы қызметкері, биология ғылымдарының кандидаты Есенбекова Перизат апайымыз болады. Сол кісінің жаңағы несімен, ғылыми жетекшілігімен жүріп келе жатыр. Осы ғылыми зерттеу жұмысының нәтижесі бойынша 2024 жылы Жоңғар Алатау ұлттық парк аумағында таралған омыртқасыздардың тізіміне жаңадан тағы да 33 түрмен толықтырылып отыр. Осы түрлерге толықтай сипаттама беріліп, жаңағы сол түрлердің таралу кездестірілген ареалдары бәрі жаңағы келтіріліп, есепке келтіріліп, уәкілетті органға берілетін болады. Енді бұл жаңадан табылған түр дегені списокта жоқ, яғни бұрынғы тізімімізде, біздің парктың тізімінде жоқ омыртқасыздар болып табылады. Оны сіздер жаңағы жаңа түр екен деп ойлап қалмаңыздар. Енді жаңағы мысық тұқымдастарының экологиялық жағдайына келетін болсақ, бұл ғылыми зерттеу жұмысының енді мысық тұқымдастарының бізде жаңағы қар барысы мекендейді, содан кейін түркистанская рысь сілеусін мекендейді, содан кейін манул мекендейді. Енді бұл жерде жаңа қар барысы мен сілеусіннің бізде бұл үшеуі де қызыл кітапқа енген түр. Осы үш жануардың да жаңағы қар барысы мен
сілеусіннің таралу аймақтары толықтай анықталған, оларды фотоловушка арқылы біз бақылап отырмыз, оларға санақ жұмыстары барлығы методикалық нұсқаулықтарға сай жүргізіліп отыр. Ал енді манулға келетін болсақ, ол жануар білесіздер өздеріңіз саны өте аз, және ол жаңағы жасырын өмір сүреді. Сол себептен оған бақылау жүргізу, оған зерттеу жұмыстарын жүргізу өте сондай қиындықтар туғызады, оңай емес екенін білесіздер. Бірақ та ең соңғы рет бізде 2014 жылы Сарқан филиалының Қарасырық Аманбөктер орманшылығында Қарасырық шатқалында фотоловушкаға осы манул түскен болатын ең соңғы рет. Содан бері 10 жыл салып, биыл тағы да манулды кездестіріп отырмыз. Манул енді биік тауларда кездеспейді, ол кішкене төмендеу жерлерде мекен етеді. Сол биыл осы суретке түсіріп алу мүмкіндігі туып, сондай бізге үлкен бір жаңалық болып отыр. Енді сол жаңағы мысық тұқымдастарының сандары барлығы жаңағы санақ жұмыстарының нәтижесі бойынша осы есепте көрсетіліп, бәрі берілетін болады. Енді мен Нурк Ен 77 деген кісінің сұрағына толық жауап бердім деп ойлаймын. Келесі тақырып бізде Тянь-Шань қоңыр аюының қазіргі уақыттағы таралу аумағы мен саны. Енді Тянь-Шань қоңыр аюы енді бізде кереметтей жаңағы қиын түр емес, онымен бақылау жасау өте ыңғайлы, қолайлы. Енді ол жануар бойынша ешқандай ауытқулар, ешқандай нелер байқалмайды. Олардың саны өте жыл өткен сайын ақырын артып келе жатыр. Олардың санының артуының бірнеше себептері бар әрине. Осы ғылыми зерттеу жұмысының аясында соның себептері айқындалып отыр. Мысалы үшін Тянь-Шань қоңыр аюының жаңағы санының өсуінің бір себептері оның қоректік қорының, яғни жаңағы азық қорының жеткілікті болуы. Сонымен қатар аюдың жаңағы тіршілік жасының ұзақтығы. Одан кейін оған ешқандай осы біздің парктың аумағында жаңағы биологиялық жауы болмауының себебінен аюдың саны жыл санап артып келе жатыр. Енді бұл аю бізде әрқашанда фотоловушкаларға түсіп тұрады, аюға санақ жұмыстары үнемі жүргізіліп отырады. Енді аюға қатысты осы. Содан кейін енді 2024 жылда бізде жаңағы жабайы жеміс ормандарында Сибирь салмасының, таңқурайдың, сондай жеміс жидектердің жақсы өнімділігінің жоғары болуына байланысты осы Тянь-Шань қоңыр аюының осы жабайы жемісті орман аумақтарында көп болғанын өзіміз көрдік. Жаңағы далалық жұмыс кезінде де айналамызда жаңағы ағаштарды, бұтақтарды тарсылдатып, сартылдатып жүргендерін бәрін естідік. Сонымен қатар жаңағы нәжістерін көрдік, трапаларын бәрін салып кеткен іздерін барлығын айқын көрдік. Бұл деген жаңағы аюдың емін-еркін жақсы көбейіп дамып келе жатқанының бір дәлелі деп ойлаймын. Келесі тақырып бізде жаңағы жоңғар алатау флорасына түгендеу жұмыстарын жүргізу. Соның ішінде сирек кездесетін өсімдіктердің популяциясын зерттеу тақырыбы. Бұл тақырыпты мен өзім жүргіземін деп айтып кеткем жаңа. Бұл тақырыптың ғылыми жетекшісі Институт ботаниканың жетекші ғылыми қызметкері Құрмантаева Альфияр Алдына болады. Енді бұл жұмысты негізі 2016-дан бері жүргізіліп келе жатқан жұмыс. Бұл жұмыстың барысында осы күні жаңағы жоңғар алатау МТП тізімінде бар өсімдіктердің ішінде 26 түрі қызыл кітапқа енген өсімдіктер болып табылады. Соның ішінде өзіміз жаңағы полевой жұмыстардың нәтижесінде 16 түрін көріп, 2023 жылы сол түрлердің барлығының ареалының бәрін көрсетіп, ғылыми еңбек жарияланған болатын. Сол жерде, сол еңбекте жаңағы барлық қай жерде кездестірілді, соның бәрі көрсетілген. Осы жұмыстың аясында
негізі өсімдіктердің саны 24-ші жылдан 24-ші жылдың далалық жұмыстарының нәтижесінде 3 түрмен толықтырылып 891 түрге жетіп отыр осы күні. Ол өсімдік жаңағы аласа таулы, орта таулы белдеулерде өсетін өсімдіктер. Ол өсімдіктер жаңағы ерте көктемде вегетациясын бастап, тез арада вегетациясы аяқталып кететін болғандықтан бұрындары көзге ілінбей жүрген болу керек. Бірақ та осы биыл соларды анықтап, биылғы жылдың тізіміне қосылып жатырмыз. Сонымен қатар жаңа қызыл кітапқа енген өсімдіктердің де жаңа ареалдарын барлығын анықтап, сондай жұмыстармен айналысып жатырмыз. Енді бұл соңғы жылы уже санақ жұмыстарының, түгендеу жұмыстарының жаңа заключительный дейді ғой, уже соңғы этаптары болып табылып жатыр. Осы тақырып аясында 2024 жылы Жоңғар Алатауы мұтып аумағында таралған өсімдіктердің каталогы деген кітап шығарылған. Сол жерде жаңағы кейбір өсімдіктер беріледі, 176 түр өсімдіктер берілген. Ол кітапты осы біздің Инстаграм страницамызда уже алдыңғы посттарда жарияланған болатын. QR арқылы кіріп, қарап, танысып оқысаңыздар болады. Сонымен қатар осы барлық жаңағы темаларға байланысты негізі жоспарға сай ғылыми мақалалар және ғылыми танымдық мақалалар өзі медиапланға сай жаңағы жарияланып отырады. Сонымен осындай ғылыми зерттеу жұмыстары жүргізіліп жатыр Жоңғар Алатауында. Енді тағы да қандай сұрақтарыңыз бар? Енді бізде жаңа айтып кеттім ғой, осы 2025 жылы осы перспективтік жоспардың ең соңғы жылы болып табылады. Яғни біз 26 жылы осы 25 жылға қорытынды есеп тапсыратын боламыз. Сондықтан біздің жаңа бекітілген барлық осы тақырыптардың жоспарларына сай сондай жаңа завершающий этаптарда тұр. Барлық жұмыстардың барлығы қорытындалып, жаңағы бара алмаған аумақтар болады, кей кезде әртүрлі жағдайларға байланысты жіберіліп кеткен участоктар, сондай жерлердің бәрі толықтырылып, сондай жоспарларда сондай бізде жоспарланып отыр. Жарайды, жақсы, назарларыңызға рахмет. Сұрақтарыңыз болса, қазір енді негізі осы ғылыми зерттеу жұмыстарына байланысты сұрақтарыңыз болып жатса, осы прямой эфирдің астына ғылым бөлімінің почтасын салып қоятын боламыз. Сол жерге хат жолдап, әрқашанда керек сұрақтарыңызға бәріне қойып, және жаңағы обмен опытым дейді ғой, сондай мақсатта да жазып байланысып тұрсаңыздар болады. Сау саламат болыңыздар. Қазір тоқтай тұрмыз. Рахмет, сұрақ екен деп. Рахмет.